Сәлем достар, мен видеомды бастамас бұрын каналымның қандай мақсатта ашылғанын сіздерге түсіндіру кетуді жөн санадым. Доллар KZ арнасы қазақ халқының қаржылық сауаттылығын арттырып, өз қаржысын орынды басқарып, қысқаша айтқанда қаржылық еркіндікке жетуіне кішкене болсын үлесімді қосқым келеді. Олай болса мұқият тыңдаңыздар. Видеомызды бастайық. Елімізде 2022 жылдың 1 қаңтарынан бастап бірқатар өзгерістер күшіне енетін болады. Атап айтатын болсақ, зейнет жасы өседі. 2022 жылдың 1 қаңтарынан бастап, яғни әйелдердің зейнет жасы 60,5 жасқа дейін өседі. Жыл сайын кезең-кезеңмен өсіп отырып, 2027 жылы әйелдердің зейнет жасы ер кісілердің зейнет жасымен теңеледі. Осылайша ерлер мен әйелдер құрметті демалысқа бір жылда шығатын болады. Биыл зейнетақының ең төменгі шегі қанша болды деген сұраққа жауап беретін болсам, ең төменгі зейнетақы 46.302 теңге болады, ал былтыр 43.272 теңге болған еді. Айлық есептік көрсеткішке келетін болсақ, 2021 жылы 2917 теңге болса, биыл ол 3063 теңгені құрап отыр. Жеке куәлік пен жүргізуші құжатын алу қымбаттады. Паспорт алу үшін 8 айлық есептік көрсеткіш немесе 24.504 теңге болса, жеке куәлік алу 0,2 айлық есептік көрсеткішке ие, немесе 3828 теңге. Туу туралы куәлікке келетін болсақ, тегін беріледі, бірақ акт жазбасын өзгерту, түзету енгізу немесе қалпына келтіру үшін 0,5 айлық есептік көрсеткіш немесе 1532 теңге төлеу қажет. Некеге тұру 1 айлық есептік көрсеткіш болса, немесе 3063 теңге, ал ажырасуға арыз беру кезінде 2 айлық есептік көрсеткіш немесе 6126 теңге төлеуі қажет. Балаларға берілетін жәрдемақыға келетін болсақ, 2022 жылы айлық есептік көрсеткіштің өзгеруіне байланысты бала туғанда берілетін бір жолғы мемлекеттік жәрдемақы да өзгереді. Бұл жәрдемақы жұмыс істейтін аналарға да, жұмыс істемейтін аналарға да қатысты. Бірінші балаға 17.643 теңге, екінші балаға 20.859 теңге, үшінші балаға 24.044 теңге, төртінші балаға 27.261 теңге төленеді. Декретке дейін жұмыс істейтін бала күтіміне байланысты алатын ай сайынғы әлеуметтік төлемі арнайы формула бойынша есептеледі. Яғни соңғы 2 жыл ішіндегі жалпы табысты 24 айға бөледі. Мемлекеттік бекіткен 0,4%-ға көбейтіп, одан шыққан соманы 10% зейнетақы жарнасына алып тастайды. Көп балалы аналарға, кәмелетке толмаған 4 және одан да көп немесе күндізгі білімде оқитын 23 жасқа дейінгі студент балалары бар отбасылар үшін жаңа жәрдемақы тағайындалды. Ол отбасылардың кірісіне қарамастан барлық көп балалы жанұяға бала санына қарай төленеді. 2022 жылы оның мөлшері 4 балаға, яғни 49.100 теңге, 5 балаға 61.382 теңге, 6 балаға 73.665 теңге, 7 балаға 85.948 теңге, 8 және одан да көп балалы ата-аналарға 98.200 теңге төленеді. Мүгедектердің жәрдемақысы ұлғаяды. Бірінші топтағы мүгедектерге 69.155 теңге, екінші топтағы мүгедектерге 55.108 теңге, үшінші топтағы мүгедектерге 37.459 теңге төленеді. Және де 16 жасқа дейінгі мүгедек балаларға 50.426 теңге төленеді. Сондай-ақ елімізге Google салығы енгізіледі, майнерлер салық төлейді. Достар, бүгінше осы. Арна ұнап жатса қолдау көрсетіп, арнаға тіркеліп қояйық. Әр қазақ бай бақуатты болсын.